Биыл жасыл ел еңбек жасақтарында жүрген жастардың жалақысы 2 есеге дейін өседі. Қостанайда мемлекеттік әлеуметтік тапсырысқа бағытталған қаржы 15%-ға дейін ұлғайтылды. Ағымдағы жылы бұл мақсатқа 380 миллион теңгеден астам қаражат бөлінетін болады. Жоспарланған жобалардың басым бөлігі халықты жұмыспен қамту желісі бойынша жүзеге асырылады. Былтырдың өзінде Қостанайда мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс шеңберінде 24 жоба жүзеге асырылған. Жалпы сомасы 327 миллион теңгені құрайды. Ал биыл 22 жоба үшін 381,5 миллион теңге бөлініпті. Қаражаттың 78%-ы халықты жұмыспен қамту желісі бойынша жүзеге асырылатын шараларға жұмсалады. Бұл әлеуметтік қорғалмаған халық тобына қолдау көрсетіп, олардың мәселелерін шешу мақсатында. 2023 году отдел внутренней политики акимата города Костанай. Ішкі саясат бөлімінің ұйымдастырылуымен 2023 жылы барлығы 9 жоба жүзеге асырылып, 54 миллион теңге жұмсалды. Жобалардың басым бөлігі жастар саясатына қатысты. Жастарды жұмыспен қамту, шығармашыл, талантты жандар мен студенттер үкіметтік емес ұйымдарды қолдау бойынша жұмыстар атқарылды. Мемлекеттік тапсырыс шеңберінде жүзеге асырылып жүрген жасыл ел жобасының жастарға берері мол. Былтыр еңбек жасағымен 350 жас қамтылған. Олар қаланы абаттандыру, көгалдандыру, санитарлық тазалау бойынша жұмыстар атқарған еді. Алайда жасыл елдіктердің алатын жалақысы мардымсыз, ақы еңбекке сай төленуі керек, деді Марат Жүндібаев. Жасыл ел, поручение в прошлый раз было вам увеличить заработную плату на этот год. Жасыл елде жүрген жастардың жалақысы 60-70 мыңның көлемінде. Жастарға бұл жеткіліксіз ғой. Оның есесіне жасайтын жұмыстары да оңай емес. Қаражат бөлінді. Өткен жылмен салыстырғанда әлде қайда өсті. Енді шамамен 120-180 мыңның көлемінде алады деп отырсыз. Еңбек ақы осындай болса қанағаттанарлық деп есептеймін. Шығармашыл жастарды қолдау мақсатында ұйымдастырылған жастар фэш-жобасы да нәтижелі. Жаңа таланттар мен үздіктер жыл сайын анықталады. Ән мен би бағытында өтетін байқауға былтыр 300-ден астам жас қатысқан. Жүлде қоры 1 миллион теңгені құраған еді. Құндылықтарды насихаттауға бағытталған шаралар да қолға алынған. В этом направлении были направлены на пропаганду нравственных, семейных ценностей. Былтыр жүзеге асырылған жобалардың ішіндегі маңыздыларының бірі ұлттық, мәдени, отбасылық құндылықтарды насихаттауға бағытталды. Бұл жоба шеңберінде барлығы 70 іс-шара жүзеге асырылды. Мерейлі отбасы және қазақ аруы байқаулары ең ауқымдылары. Жастарды экологиялық, діни тұрғыда тәрбиелеу де жолға қойылған. Ағымдағы жылы жұмыстардың барлығы жалғасатын болады. Жанар Ержанова, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы.